2003 жыл айтылы оқиғыға толы жыл ретінде ел тарихында қалды. Қазақстан ұлттық валютаның 10 жылдығын тойлады. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі өтті. Қазақстан тұмдыдағы жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнімнің деңгейі бойынша 2-ші орынға көтерілді. Бірақ ең маңызды оқиға елімізде тұрғын үй құрылыс саласына маманданған тұңғыш және жалғыз банк пайда болды. Отбасы банк ашылды. Ал бүгін арада 20 жыл өткенде бұл банк нағыз отбасылық банк деп атауға болады. Шынында да бұл банктің арқасында 430 мың қазақстандық баспаналы болып, болашаққа нық қадам баса бастады. Байтақ еліміздің игілігі үшін өмір сүріп, еңбек етуді жалғастыруда. Армысыздар, эфирде өркенде бағдарламасы және жүргізушімен Жәния Әбдібек. Бүгін біз отбасы банкінің қазақстандықтарға үй сатып алуға қалай көмектесетіні туралы айтып береміз. Тұрғын үй мәселесі қай жаста болмасын, отбасы құрғандар үшін де, бойдақтар үшін де маңызды екенін қазақстандықтар түсіне бастады. Бұл мәселеде отбасы банктің көмегі зор. Қаржы институттары азаматтарды тұрғын үй жинақтау жүйесіне сенім артып, пәтер алуға ақша жинауды үйретті. Яғни тұтынушы санадан жинақтау мәдениетіне қарай ойыса бастадық. Сандарды сөйлетсек, егер 3 жыл бұрын отбасы банк 52 мың қарыз берсе, биыл желтоқсанның соңына дейін 80 мың ипотека рәсімдеген. Олар пәтерді қалай алғанын енді рет-ретмен баяндайық. Жасир Асанованың баспана алуға нақты қадамдары 2020 жылы басталды. Келіншек пәтер алуды көптен армандаса да орайы келмепті. Жазира 2 ұл өсіріп отыр. Қарапайым жекеменшік компанияда жұмыс істейді. Айтуынша тапқан табысы өмір сүруге жеткенімен жылжымайтын мүлік алуға мүмкіндік бермейді. Оған баспана алуға әріптесінің отбасы банктен пәтер алуы түрткі болған екен. Жазира көп ойланбастан жергілікті әкімдікке барып кезекке тұрады. Сәті түсіп келіншек жеңілдігі бар санаттардың біріне сай келіп, бақытты отбасы бағдарламасына қатысу мүмкіндігіне ие болған екен. Бақытты отбасы арқылы алуымның себебі оның пайыздары өте төмен. Бұл бағдарламаның басталуын асықпай күтіп, өтінім бердім және өттім. Менің айналамдағы көп жандар жақындарым үй алуға талпынып, тырысып жүргенімді бұрыннан біледі ғой. Ал маған банк несиені мақұлдап, арманыма бір табан жақындаған кезде бәрі маған көмектесуге дайын болды. Мен құжат жинап рәсімдеп жүрген кезде банк менеджерлері маған қатты көмектесті. Бәрі сауатты, кәсіби және ненің не екенін түсінікті тілде айтып береді. Бақытты отбасы бағдарламасы көп балалы және ерекше қажеттілігі бар бала өсіріп отырған отбасыларға арналған. Биылдан бастап сондай-ақ бұл жобаға жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалғанда санатына жататын жандар мен бірінші және екінші топтағы мүгедектігі бар азаматтар қатыса алады. Бағдарлама шарттары оңай, яғни жылдық мөлшерлемесі 2%, алғашқы жарнасы 10%, ал қарыздың мерзімі 20 жылға дейін. Жазира үшін бұл шарттар өте тиімді болған. Одан бөлек жергілікті әкімдік 1 миллион теңге көлемінде тұрғын үй сертификатын сыйға тартып, алғашқы жарнасын жауып берген. Енді Жазира бұрын ай сайын пәтер жалдауға жұмсайтын ақшаны өз баспанасы үшін төлеп отыр. Бұл қарапайым халыққа баспана алуға ең қолайлы және тиімді банк. Шынымен де баспана маған өте қолжетімді болды. Менің жолым болып осы бағдарламаға өтіп кеткенім қандай жақсы болды. Көп адамдар өтпей қалып жатады ғой. Бірақ оларға айтарым, депозитке ақша жинаудан бастаңыз. Бұл өте маңызды. Мен үй алғаныма 4 ай болды. Енді орнығып, керек жарақты алып, жиһаз сатып алуым керек. Жазира 14 миллион 800 мың көлемінде ипотекалық заемды 16 жыл бойы өтейді. Алғашқы 8 жылда ай сайынғы төлемі 80 мың теңге болады. Төлем 2 сомадан тұрады. Біріншісі негізгі қарызды өтеу есеп шотына кетеді. Бұл депозитте үй құнының 50% жинау керек. Яғни тұрғын үй жинақ жүйесінің талабы осындай. Шотта ақша жиналып жатқан кезеңде оған жылына 20% көлемінде мемлекеттік сыйлық ақы төленіп, банктің сыйақысы қосылады. Одан бөлек алдағы жылы тағы 10% көлемінде теңгелік депозиттерге төленетін өтемақыны қосыңыз. Есепшотта үй құнының тура жартысы жиналған кезде Жазира алдын ала қарыздан тұрғын үй заемына ауысады. Депозитте жиналған ақша қарызды жабуға жұмсалады. Келіншектің айтуынша, бұл әлеуметтік аз қамтылған топтағы адамдар үшін ең тиімді шарт. Себебі қазақстандықтардың бас-басында үй жоқ.
бірақ бәрі де үйлі болуды армандайды. Ал Жазира өз арманын жүзеге асырған бақытты жандардың бірі. В 2022 жылы бақытты отбасы бағдарламасы арқылы пәтер алған 1247 отбасы қоныс тойын тойлады. Оны жүзеге асыруға мемлекеттік бюджеттен 51 миллиард теңге бөлінген. Биыл бағдарлама шарттары өзгерді. Мысалы, табысқа шектеу алынып тасталды. Бұрын отбасылық табыс әр адамға шаққанда соңғы 6 айда ең төменгі күнкөріс деңгейінен 1/3 есеге аспау керек болатын. Сондай-ақ келесі жылдан бастап бақытты отбасы қарыздың шекті сомасына шектеу қоймайды. Бұрын өңірлерге байланысты пәтер бағасы 10-15 миллион теңге аралығында болуы тиіс еді. Енді кредит сомасы пәтердің шаршы метрінің құнына байланысты болмақ. Пәтерді жергілікті әкімдіктер салған нысандардан сатып алуға болады. Бақытты отбасы шаңырақ нұрлы жер атты мемлекеттік бағдарламалар бойынша 10 000-нан астам отбасы қоныс тойын тойлады. Олар әкімдіктер салған үйлерден арзан бағаға жеңіл шарттармен пәтер сатып алды. Ал 8 000 отбасы өз қалаулары бойынша тұрғын үй нарығынан баспана алды. Алғашқы нарықтан құрылыс компанияларынан тікелей сатып алғандар, қолданыста болған үйлерді де сатып алғандар көп. Бұл біздің басты көрсеткішіміз деп ойлаймын. Шаңырақ бағдарламасының нәтижесі де көңілден шықты. Жергілікті атқарушы орындардың кезегінде тұрғандарға жеңіл шарттармен несие беру үшін мемлекеттік бюджеттен 5,1 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаражатқа 5300 кезекте тұрған азамат баспана алды. Несие бойынша пайыздық мөлшерлеме 5%, алғашқы жарнасы 10%, мерзімі 20 жылға дейін. Ал нұрлы жер бағдарламасының көрсеткіштері одан да жоғары. 10760 қазақстандыққа жеңілдетілген шарттармен, яғни 5%-бен баспана алу үшін 100 миллиард теңге бөлінген. Сонымен 2022 жылдың 10 айында Қазақстандағы барлық ипотеканың 67% отбасы банк арқылы берілген. Бұл ең жоғарғы көрсеткіш. Қаржы ұйымының өнімдеріне сұраныстың жоғары болуының басты себебі қол жетімді және әлеуметтік бағытты басты назарда ұстауы. Соның нәтижесінде қазақстандықтардың банкке деген сенімі жыл сайын өсіп келеді. Биыл отбасы банктің арқасында 78416 отбасы қоныс тойын тойлады. Орташа алғанда күніне 410 қарыз беріледі. Мұндай көрсеткіш басқа қазақстандық банктерде жоқ. Отбасы банк арқылы баспана алудың қаншалықты тиімді екенін дәлелдеудің керек жоқ. Оның үстіне өз клиенттеріне көмектесу үшін банк заманауи үрдістен қалып қоймауға тырысады. Мысалы, ипотеканы онлайн рәсімдеу мүмкіндігі. Үй алғысы келетіндерге енді бума-бума құжат жинап, банк бөлімшесіне барудың қажеті жоқ. Тек өзіңе ұнаған пәтерді таңдасаң жетіп жатыр. Қалған жұмысты банк өзі атқарады. Алматылық бойжеткен Роза Әбдурахманованы баспана мәселесін шешуге үй бағасының өсуі итермелеген. Кез келген үй іздейтін адамдар секілді Роза тұрғын үй бағдарламаларына мониторинг жасап, өзіне ыңғайлысын іздеген. Ол қолайлысы отбасы банк деген шешім қабылдапты. Ал алғашқы жарнаны қоюға ата-анасы көмектескен екен. Мен алдымен сайтқа өтінім қалдырдым, яғни өзімнің отбасы банктен ипотека алуға дайын екенімді және шарттармен танысқым келетінін жаздым. Маған бірден банктен қоңырау шалып, видео байланысқа шығуды ұсынды. Оны алғашқы скрининг, мониторинг десекте болатын шығар. Менің қандай адам екенімді, қандай ипотека алатынымды біліп, қарыз бере ме жоқ па деген шешім қабылдады. Қарыз мақұлданған соң әрине пәтер табу керектігі сөзсіз. Роза бұл мәселені тез реттеп, бір айдың ішінде Алматыдан өзіне ұнайтын үй тапқан. Екі апта ішінде сату-сатып алу келісім шартын жасап, қарызды рәсімдеген. Розаның айтуынша, барлық үрдіс онлайн форматта өтті. Маған басында бәрі бір түрлі көрінді. Себебі мен ескі әдіспен кеңсеге барып бәрін сұрап үйренгенмін. Бірақ онлайн форматта бәрі жеңіл екен. Мен жұмыстағы адаммын, ары-бері жүруге уақытым аз. Сол себепті маған өте ыңғайлы болды. Соңында деректерді өңдеуге бір күн кетті. Мақұлдау алуға 3 күн жұмсадым. Осы процестер тез өткеннің арқасында мен қарызды бұрынғы ставкамен алып үлгердім. Бұл мен үшін керемет жаңалық болды. Роза ипотека рәсімдеген кезде бар болғаны 2 рет отбасы банктің бөлімшесіне барыпты. Оның өзінде келісім шартқа қол қою үшін және төлем кестесін алу үшін кеңсеге бас сұққан.
Қазір бойжеткен жаңа пәтерінде жөндеу жұмыстарын жүргізіп, қоныс тойын тойлауға дайындалып жатыр. Жыл басынан бері отбасы банкте 2,5 миллион операция онлайн арналар арқылы жүргізілген. Егер бірнеше жыл бұрын қызметтің саусақпен санарлық түрін қашықтан алуға болатын болса, қазір клиенттер сервистің бүкіл циклын депозитті ашудан бастап, кредит алуға дейін цифрлы форматта ала алады. Мысалы, егер бұрын несе рәсімдеу үшін бөлімшеге 5-6 рет бару керек болса, қазір менеджермен көзбе-көз кездесуге 1-2 рет жеткілікті. Келісім жатқа қол қойып, төлем кестесін алу үшін кеңсеге бару керек. Ал қарызды қашықтан рәсімдеу үшін 3-4 күн уақыт кетеді. Если говорить о первом шаге. Ең алдымен алғашқы қадам депозит туралы айтар болсақ, онда барлық депозиттердің 50% қашықтан ашылады. Бұл дегеніміз жаңа салымшылар бейне банкинг және мобильді қосымша арқылы депозит аша алады. Цифрландыру кейбір қасан қағидаларды жойды. Мысалы, бұрын біздің санамызда отбасы банкте депозит ашу үшін алдымен егжей-тегжейлі сұрау керек. Бәрін біліп, содан кейін нақты қадамға бару керек деген түсінік болатын. Қазір ол жойылды. Себебі адамдар ашық дерек көздерден. Біздің Инстаграм және Ютуб арнамызда бәрін біле алады. Банктің мобильді қосымшасын жүктеп алып, депозит ашса да болады. Егер клиент кеңес алғысы келсе, жайғана бейне кеңесшіні қосып, жанды адаммен кейбір жайттарды нақтылай. Ал бейне банк арқылы депозитті ашу мерзімі туралы айтатын болсақ, бұл бар болғаны 5 минут. Яғни клиентке біздің жүйенің барлық артықшылықтарын түсінуге және депозит ашуға 5 минут жеткілікті. Қазір отбасы банк өз клиенттер арасында сұранысқа ие барлық операцияларды онлайн форматқа көшіруде. Биыл ең танымал 3 қызмет цифрлы форматқа өтті. Атап айтқанда, алғашқы қызмет реквизиттерді өзгерту. Қаңтардан бастап бұл функция 343 мыңнан астам рет пайдаланылды. Сондай-ақ алғашқы үштікке депозитті тегін табыстау және тұрғын үй заемына мерзімінен бұрын көшу қызметі кіреді. Осылайша банк шығындарын қысқартты және клиенттер ағынын бөлімшелерде біркелкі болуын қадағалай алды. Дей тұрғанмен, цифрландыру үрдісінің өз ерекшеліктері бар. Бірақ барлық шектеулерге қарамастан, отбасы банкінің онлайн режиміндегі бірталай қызметтерді өте қысқа мерзімде сапалы жасап шығуға әлеуеті жетті. Мысалы, бір жолғы зейнетақы төлемдерін қолдануға болатын ENPF отбасы.kz платформасы небәрі 2,5 айда әзірленді. Осы уақытқа дейін бұл қызметті 920 мыңға жуық қазақстандық пайдаланып үлгерді. Сайт арқылы өтініш тапсырған бұл азаматтардың көпшілігі аталмыш қаражатты тұрғын үй жағдайын жақсартуға жұмсады. Расскажу несколько отличий нас от. Мен біздің нарықтан қандай айырмашылығымыз бар екенін айтайын. Біріншісі, біз тендерге қатысатын қызмет жеткізушілерді таңдай алмаймыз. Біздің қызметіміз мемлекеттік сатып алу ережесімен реттеледі. Тендерді жеңіп алған қызмет көрсетуші әркез сапалы қызмет көрсете бермейді. Екіншісі, IT-блоктағы штат саны шағын. Басқа банктермен салыстырсақ, қызметкерлеріміздің саны едәуір төмен. Қазір бәрі дигиталға баратыны түсінікті. Ал әзірлеушілер, IT мамандары жоғары сұранысқа ие және олардың қызмет нарықта қымбат. Біз басқа жолды таңдадық. Жастарды 3-4 курс студенттерін жұмысқа тартамыз. Біздің аға әріптестеріміз өз дағдыларын үйретеді, көрсетеді. Осылайша біз банк ретінде жас мамандарды жұмысқа қабылдай отырып, IT индустрияға өз үлесімізді қосып отырмыз. Сондай-ақ, банк бір орында тұрмай, QR арқылы құжаттарға қол қою қызметін енгізу бойынша жұмысты жалғастыруда. Бұл бағытта ұлттық ақпараттық технологиялар орталығымен сәтті серіктестік орнатылды. Отбасы банк жалға беру ақысын субсидиялау қызметін 3 айдың ішінде жасап шыққан. Осылайша клиенттер бөлімшеге бармай-ақ онлайн форматта өтінім бере алады. Скоринг және мемлекеттік дерекқорлармен сәйкестендіру жүргізілді. Жалдау шарттарына қол қою блокчейн арқылы жүзеге асырылады. Бұл тек процесті тездетіп қана қоймай, кибер алаяқтардан да қорғайды. Отбасы банк дамытып жатқан тағы бір бағыттардың бірі жастарға арналған тұрғын үй бағдарламалары. 2022 жылы жастарды қамту географиясы кеңейіп, бірнеше өңірде жастар бағдарламасы іске қосылды. Егер бұрын тек алматылық және астаналық жастар ғана жеңіл шарттармен үй ала алса, енді бұл тізімге Алматы облысы, Атырау, Қарағанды, Қостанай, Жамбыл, Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Абай, Жетісу облыстары қосылды. Алайда отбасы банк жастардың баспана мәселесін бұдан да тереңірек шешуді көздейді.
Ол үшін отбасы банк ғылыми зерттеу орталығымен бірігіп, жастар арасында әлеуметтік зерттеу жүргізуде. Сол зерттеудің негізінде жастар бағдарламасының ең тиімді бірыңғай шарттары анықталады. Себебі қазір мемлекет әр азаматтың болашағы үшін нақты жобаларды іске асыра бастады. Қазақстан халқының 49% 29 жасқа дейінгі жастар, ал 35 жасқа дейінгі жастар 59%. 2022 жылдың соңы қызық болды, себебі әкімдіктердің белсенділік артып, бірінен кейін бірі жастар бағдарламаларын қолғалды. Көпшілік өңірлердегі жастармен жұмыс істеу маңызды екен түсініп жатыр. Қазір елімізде 30 бен 39 жас аралығындағы 3 миллион адам бар. Жақындағана президент жастардың санатын 35 жасқа дейін деп бекітті. Кезінде біз Алматы жастарын іске қосқанда, борышкерлердің шекті жасын 35 жас деп әкімдікпен бірге бекітіп едік. Бұл бастамаға басқа қалаларды да қосылғаны қуантады. Бізде Елорда жастары, Жетісу жастары бар. Бірер күн бұрын ғана Қостанай облысының әкімі 1 миллиард теңге бөлінетінін мәлімдеді. Солтүстік Қазақстан облысы, Ақтөбе, Абай облыстармен мәмілеге қол қойдық. Шымкентте үлкен жоба жасадық. Біз жастармен, жас отбасылармен жұмыс істеген жылдардың нәтижесін көріп жатырмыз. Биыл отбасы банк жүзеге асырған тағы бір ауқымды жоба – жалдау ақысын субсидиялау. Президент әлеуметтік аз қамтылған жандарға қол ұшын созуға пәрмен бергені баршаға аян. Әлеуметтік аз қамтылған топқа көп балалы және ерекше қажеттілігі бар бала өсіріп отырған отбасылар, бірінші және екінші топтағы мүгедектігі бар жандар және жетім балалар кіреді. Отбасы банк 18 сәуірден бастап азаматтардан өтінім қабылдауды бастады. Алғашқы кезеңінде қазақстандықтарды қолдауға 50 миллиард теңге бөлінді. Жоба 70 мың отбасына қамтуы тиіс болатын. Қысқа мерзімде отбасы банк барлық процестерді автоматтандырып, 6 мемлекеттік органның 16 деректер базасымен интеграция жүргізді. Өтінімді онлайн режимде отбасы банк нүкте кезе порталы арқылы жіберуге болады. Цифрлы платформада өтінімге электронды қолтаңба арқылы қол қойылып, бағдарлама талаптарына сәйкестігі автоматты түрде тексеріледі. Платформа жалдайтын шаршы метрдің көлеміне қарай субсидияның шекті сомасын анықтайды. Цифрлы жүйе келісімшартты жасап, тараптарға электронды қолтаңба арқылы қол қоюға жіберіп, жалға берушінің есепшотына жалдау құнының жартысын аударады. По аренде жилья программа. Егер біздің елде кезекте тұрған 630 мың адам болса, соның 120 мыңнан астамы әлеуметтік аз қамтылған топқа кіреді. Сәйкесінше, жүйеге тек солар ғана қатыса алады. Бұл автоматты түрде сүзгіден өтеді. Келесі талап табысқа қатысты. Отбасындағы жан басына шаққандағы жалпы кіріс белгілі бір межеден аспауы тиіс. Бір адамға белгіленген ең төменгі өмір сүру көрсеткіші 36 мың теңге. Осы талаптан көпшілік өте алмайды. Біз қазір бұл бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Тағы бір тосқауыл, отбасындағы ешкімнің атында пәтер болмауы тиіс. Біз осы талаптарға қатысты ақпарат жинаған соң, жүйе автоматты түрде деректерді өңдеп, шешім қабылдайды. Егер бәрі талапқа сай келсе, мақұлдау алады. Одан кейін клиенттер пәтер іздейді. Егер жалға беруші келісімшарт жасауға келіссе, бұл құжатты да жүйеге тіркейді. Біз әділет министрлігімен бірге ноу-хау жасап шығардық. Яғни жалдау келісімшартын блокчейн жүйесі арқылы онлайн тіркеуді енгіздік. Және бұл жүйе сәтті жұмыс істеп тұр. Қазіргі таңда осы жүйе арқылы 2,5 мыңнан астам келісімшартты тіркедік. Еске салайық, қазақстандықтарға тұрғын үй мәселесін шешу үшін былтыр бір реттік зейнетақы төлемдерін алуға рұқсат берілді. Бұл мүмкіндік зейнетақы шотында жеткілікті межеден көбірек ақша жинаған азаматтарға берілді. Осылайша 2022 жылдың 15 желтоқсанындағы ақпарат бойынша 92 мың адам үйге алған қарызын қайтаруға жұмсады. Оның ішінде Ислам банктерінен кредит алған 53 мың қазақстандық қарызын қаржыландырды. 28 мың адам отбасы банктегі ипотекасын жабуға бағыттаса, 11 500 адам алғашқы жарна ретінде қолданған. 279 мың адам баспана алуға, 277 мың адам емделуге жұмсаған. Жалпылғанда зейнетақы жүйесінен 920 мың қазақстандық 3 триллион теңге алған. Бұл қаражаттың бәрі отбасы банк арқылы өтті. Себебі қаржы институты бір реттік зейнетақы төлемдерінің операторы екенін еске салайық.
Қазір отбасы банкіндегі депозиттерінде 2,5 миллион қазақстандық ақша жинап жүр. Олардың жинағының жалпы көлемі 2 триллион теңгеден асады. Күн сайын банкте 2000 жаңа депозит ашылады. Ал олардың иелері алғашқы жарна жинаса, отбасы банктен 3,5%-дан жоғары ставка мен ипотека ала алады. Бұл шынымен де жеңіл шарт. Оған қоса мемлекетте ақша жинауға көмектесіп, жылына 20% көлемінде сыйлығақы береді. Сондықтан бұл банктің салымшылары үшін қаншалықты пайдалы екеніне күмән келтірудің өзі артық болар. Сіздер Атамекен бизнес арнасының эфирінен өркенде бағдарламасын тамашаладыңыздар. Менің атым Жәния Әбдібек. Эфирде келесі көріскенше сау болыңыздар.